Selam dostlar, mening atim Аян. Менің атым Жадыра. Biz бүгін Жапонияда коронаның жағдайы туралы егжей-тегжейлі айтатын боламыз. Коронаны сіздер білесіздер, бүкіл дүние бойынша тараған өте ауыр індет болды. Мысалы, дүние бойынша бұл 280 миллиондай адам бұнымен жоғалтылды. Бұның ішінде 5,5 миллионға таяу адамдар қайтыс болды. Мысалы, бұның ішінде Америка бірінші орында тұрды. 51 миллион адам жоғалтылып, соның 800 мың қайтыс болды. Екіншісі Индия. Ал енді біз Жапонияны алсақ, Жапония 30-ші орында тұрады екен. Және 1,7 миллион адам жоғалтылып, соның 20 мыңға таяуы қайтыс болған екен. Енді мысалы Жапонияда бұл індеттердің таралуы негізгі басты қалалардан болған. Өйткені қалалар тығыз, адам көп. Мысалы Токионы алып айтсақ, бұл 380 мыңнан астам осымен жоғалтылған. Екіншісі Осака. Үшіншісі Канагава. Біз тұратын жер. Сондықтан бұл тығыз райондарда көп болған. Жапонияда бұл індеттен көп зияндарды шекті, көп адам жоғалтылды, бірақ осы биылғы жылдың октябрінен бастап бұл адамдардың жоғалтылған сандары түсе бастады. Мысалы 500-ден төмен көрсеткішті көрсетіп тұрды. Мысалы Токионы алып айтсақ, күніне деген 20-30 адамнан жоғалтылған хабарларды естіп жаттық. Бұл енді Токио үшін, мұндай үлкен қала үшін, тығыз қала үшін бұл негізі жоқтың қасы деп айтуға болады. Сондықтан әзір Жапония бұл індеттің алдын алуын жақсы сақтап жатыр. Мысалы, бұның ішінде маңызды бір себептердің бірі мүмкін вакцина болуы мүмкін да. Мысалы, жиыны 78% адам вакцина алып болған. Бүкіл Жапония жан саны. Оның үстінде вакцинаны білесің, бұл әдетте 2 рет алынады. 2 рет алғанда Жапонияда мысалы бірінші вакцина мен екінші вакцинаны алған адамдардың проценті мысалы 9%-ке таяу болған. Оның үшін әзір Жапония 3-ші вакцинаны алып жатыр. Бұл әзірге дейін жиыны 250 мыңға таяу адам 3-ші вакцинаның өзін алып болды. Қандай вакциналар алсын? Мысалы Жапония әзірге дейін 3 вакцинаны алып жатыр. Бірісі Pfizer дейді. Бұл болса бұл Германияның шығарғаны, екіншісі Модерна, бұл Американың шығарғаны, үшіншісі осы ең жаңа шыққаны, бұл Англияның жасаған вакцинасы екен. Бұл енді вакцинаны көп проценттегі адамдар алды, әрине бұның пайдасы да болып жатты, бірақ бұдан адам шығыны да болды. Мысалы, әзір Pfizer ең көп қой. Pfizer істеткен адамдардың ішінде 1300 адамдар осы вакцинадан кейін қайтыс болған. Ал Модерна болса, бұдан 52 адам қайтыс болды. Ал енді әзірге жаңа шыққан вакцинадан әліге дейін бұдан қайтыс болған адамдар жоқ. Бірақ бұл үкіметтің айтуына қарағанда бұл мысалы адамдар қайтыс болуындағы себеп тікелей вакцинамен қатысы жоқ деп айтады. Факт жоқ қой. Факт жоқ, әзір дәлелденбеген. Мүмкін вакцинадан болар, мүмкін басқаша денсаулығынан болған болуы мүмкін. Оның үстінде мысалы бұл вакцинадан басқа, мысалы Жапония өздерінің басқа шаралармен жақсы ұстаған. Мысалы алып айтатын болса, әуе жолын алып айтатын болса, бұл халықаралық әуе жолын негізі 98% жапқан. Мүлдем тоқтатты деп айтсақ та болады. Мүлдем тоқтатты деп айтсақ та болады. Қалалар арасындағы Жапонияның ішіндегі әуе жолдары бар, бұның өзі 75% тоқтатылған. Сондықтан бұл ерекше бір жағынан зиян, бір жағынан адамның алмасуын ерекше тежеген. Оның үстінде сен білесің, біз Жапонияда ең басты қатынас құралы ол пойыз. Ол пойыздың өзі Жапония рельсі бар ғой. Соның өзі 75%-ін тоқтатылған болды. Адамдар көбінесе өзінің машиналарымен болмаса басқаша құралдармен жұмысқа барып келеді деген. Мысалы саяжайлар болады, қонақжайлар болады, одан кейін көңіл көтер орталықтар болады. Бұлардың бәрі өзінің қызмет көрсетуін бәрін тоқтатқан. Бұл да бір себеп болуы мүмкін. Енді жәттегі осындай себептермен енді корона жақсы болды ғой. Бірақ бұның да үлкен зияндары болды. Кішігірім серіктіктер ерекше банкротқа ұшырады. Мысалы 2020 жылы жиыны Жапонияда 842 компания банкрот болған екен. 2021 тіпті бұл 1723 компания банкротқа ұшыраған. Әзірден алып айтсақ, 2500-ге таяу компания жоқ болды деген сөз. Бұдан қанша адамның қызметінен айырылды деген сөз. Енді осылардың ішінде түрлі серіктіктердің түрі болады, дұрыс па? Бұның ішінде мысалы ресторандар ең көп зиян шеккен. Одан кейін мысалы құрылыс салалары. Бұлар неге дегенде, бұлар
адамдар енді бірігіп жұмыс жасайтын жер. Ресторанда болса көп адамдар бірге тамақ жасайды деген сияқты. Құрылыста да бірге бірлікте істейтін жұмыстар болғандықтан бұл корона тарағаннан кейін тез тоқтап қалған. Одан кейін мысалы бұл кішігірім серіктіктер осындай зиян шегіп жатыр. Бұл үлкен серіктіктерге әзір зиян шегіп жатыр. Mitsubishi электрондық серіктігі болса, бұл өзінің өндірісін оңын тоқтатқан. Бұл оңын тоқтату деген үлкен зиян алып келеді. Оның үстіне мысалы Toyota'ны білесің, Toyota деген машина серіктіктердің ішінде ең үлкені. Бұның өзінің осы Жапон ішіндегі 5 заводын тоқтатқан. Бұл деген сөз 36 мыңнан астам машина өндірістен тоқтатылды деген сөз. Сондықтан үлкен зиян ашты. Ал енді және серіктіктер банкротқа ұшырады. Әрине бұл адамдардың қызметтерін жоғалтуына алып келуі мүмкін. Осы серіктіктердің ішінде 40%-ы адам өзінің қызметкерлерін уақытша тоқтатып тұрған екен. Бұның ішінде мысалы уақытша тоқтату деген сөз, бірі мүмкін сенің ақыңды, ең негізгі ақыңды беріп отырады ай сайын. Жағдай жақсы болса қайтып келіп істеуіне болады. Енді біреуі саған ақыны төлемейді. Бірақ кейін ашылғаннан кейін қайта келіп қызмет істесең болады. Бұл енді уақытша тоқтатылғандар тағы жақсы. Тіпті кейбір серіктіктер мысалы өзінің қызметкерлерін жұмыстан босатқандар бар. Бұның ішінде ресторандарды айтса, саяжайлар, қонақжайларды айтса, 28% өзінің қызметкерлерін жұмыстан босатты. Сондықтан көптеген адамдар жұмыссыз қалған. Бұл енді ерекше үлкен қиыншылық. Бірақ енді сөйтіп айтып кеттік қой, көптеген компаниялар зиянға ұшырады дедік, бірақ бұның ішінде жақсы болған компаниялар болды. Мысалы, дәрі жасау заводтары ерекше пайда тапқан. Оның үстінен әзір біз білесің онлайн жұмыс жасау дейді. Солардың өндірісін, жабдықтарын шығаратын, мысалы заводтар, техникалық қызмет көрсету орталықтар ерекше пайда тапқан. Оның әзір білесің көп адам сыртқа шығып нәрсе алмайды. Онлайн маркетинг шоптар болады. Осылардың саудалары ерекше жақсы болады. Одан басқа тағы адамдар мысалы ресторанға көп бармайтын. Ресторанға телефон соғып тамақты жеткізеді. Сол тамақты жеткізіп беретін әзір сондай компаниялар ерекше дамып кетті. Одан бір қызығарлық жағдай, әзір мысалы Жапонияның әр адамның шотын тексерген кезде өздеріне жиналған ақшалар бұрынғы жылдан 5,7% өрлеген екен. Өздеріне ұстатылмай қалған ақшалар көп деген сөз. Жаратылмаған ақшалар көп болып. Ешқандай жерге мысалы саяхатқа бармайды, қыдырмайды деген сондықтан ақшалар өзі қалып қалған. Одан кейін мысалы бұл жағдай студенттерге ерекше болды да, өйткені биыл бітірген оқушылардың ішінде тек 74,2% ғана қызмет табылған. Мысалы қалғандар қызмет табылмағандар. Кейбір оқушылар тіпті өзіне жақсы қызмет табылмағандықтан магистратура дегенде өзінің оқуын жалғастырып кеткендер бар. Сондықтан осы жол оқуын жалғастырған адамдар бұрынғыда көп екен оқушылар. Одан кейінгі бір жағдай, зиянға ұшыраған Жапонияны білесің өзінің затын шетелге сатып, экономикасын жақсартқан елдердің бірі. Бұда мысалы экспорт ерекше зиянға ұшыраған. Бұл серіктіктердің ішін алып айтатын болсақ, тең жартысы осы коронаның әсеріне ұшырады деп айтылады. Олар неге дегенде, мысалы Жапонияның көп заттары Қытайға өтеді. Қытайға ең көп өтеді де. Соның ішінде мысалы көкөніс, болмаса жеміс-жидек шығаратын компаниялар ерекше зиян тартыпты. Бұл неге дегенде әзір Қытай елі мысалы сырттан келген заттарды ұзақ уақыт тексеруден өткізеді. Жаңағы алып айтқан көкөніс болсын, жеміс-жидектер болсын, олар ұзақ уақытқа шығармай қалды. Сондықтан олар ерекше көп зиян тартқан болады. Одан кейін мысалы бұл экономикалық жағынан зиян болды дедік. Мысалы адамдардың көңіл-күйіне және қызмет істеу тәсіліне де өзгерістер алып келді. Жапония мысалы өзін өлтірген адамдардың ішінде дүниежүзі бойынша 6-шы орында тұрады. Жыл сайын 20 мыңнан астам адам өз-өзіне қол жұмсайды екен. Осы коронаның ішінде 200 мың адамға тексеріп алып барған. Бұлар енді 13 жастан жоғарылар. Солардың ішінде мысалы 4 адамның біреуі өзін өлтіргім келеді. Оған не себеп болды? Мысалы себептердің ішінде көбінде айтқанымыз коронадан келген стресстер. Қызметтен айырылған болуы мүмкін, болмаса экономикалық қысымға ұшыраған болуы мүмкін деген. Одан кейін мысалы көптеген
Жаттегі тексеруде 15 жастан 20 жастағылар ең көп екен. Өзін-өзіне қол жұмсайын деген адамдар ең көп екен. Бұның бір себебі дегенде көптеген мектептер тоқтады ғой. Үйден оқитын болды. Айтады мысалы достарымызбен кезіге алмаймыз. Жалғызсыраймыз деген сондай себептерден болған екен. Одан кейін бірақ жәнегі өзін-өзін өлтіру санағы былтырғы жылдары ондай өзгермеген. Бірақ бір өзгерген санақ бар, ол отбасындағы зорлық-зомбылық ең болды. Бұның ішінде мысалы ерекше өлдегенді. Бұл неге дегенде көп адамдар әзір үйден жұмыс жасайды. Мысалы ерлі-зайыптылар үйде болады. Сонымен бір-бірінің білмеген қылдарын біліп жатқан болуы мүмкін деген мысалы. Жарайды, енді мінездемелерін айтып кеттік қой өзіңізді. Жұмыс жасау стильдерді бәрі өзгерген. Жапонияның білесіздер, бұлар ерекше еңбекшіл халық. Былтыр бұрынғы жылдарда бұларда үстеме жұмыстар өте көп болған. 9 сағат, 10 сағатқа дейін істегендер болды. Бірақ осы коронаның әсерінен үстеме жұмыс жоғалып, негізі мысалы ер адамдар 8 сағаттың ар жақ бер жағы. Ал енді әйел адамдар 5,5 сағат, 6 сағатқа дейін ғана жұмыс істейді. Бұл енді жапондықтарды қуантатын бір жағдай. Өйткені көптеген жапондықтар үстеме жұмыс істегісі келмейді. Одан кейінгі бір немене жәнегі онлайн қызмет істеуі пайызы жоғарылаған. Бұл жоғарылаған пайыздар негізі үлкен қалаларда болған. Енді басқа қалаларда өйткені адам аз болғандықтан онлайн істесе де істемесе де ондай farkы шықпаған. Бірақ үлкен тығыз қалаларда онлайн пайыз ерекше өскен. Одан кейін бір қызықты жағдай, ер адамдар әзір көбінде үйінде отырып жұмыс істейтін болған. Сондықтан үйіндегі жұмысқа көмектеседі. Соның уақыты ұзарған. Ер адамдар аптаның бірінен жұмаға дейін бұл 15 минутқа дейін ұзарған. Бұрынғы кездегі. Енді сенбі-жексенбілер бұрынғы уақыттан 30 минут ұзарған. Енді әйел адамдар үшін ерекше бір қуаныш жағдай. Одан кейін осы тағы бір қуанарлық жағдай, мысалы ата-аналардың балалармен болған уақыты ұзарған. Бұрын кезде 5,5 сағаттың айналасында болған, әзір 7 сағатқа дейін созылған. Сондықтан бұл балалар мен ата-аналардың арасындағы қатынасты жақсартады деп ойлаймыз. Енді осы коронаның бір жақсы болуындағы себептер әрине осы үкіметтің көмегінен айыла алмайды. Мысалы биылғы жылдарда 4 триллион 800 миллион доллардай ақша төгілген екен. Енді сен білесің 2020 жылда біз әр адам $1000 таратқан. Одан кейін әзірге жақынғы хабарларға естігені 18 жасқа толмаған балаларға адам басына $1000 ақша береді. Енді осы үкіметтен басқа, мысалы Жапонияда басқа қор қоғамдар бар екен. Осы хабарды көріп қалсам, Токиода бір қор қоғамында осы биыл $1 миллион дейінгі ақша жиналған екен. Бұл енді мысалы қызметінен айырылған, болмаса жәнегі көп балалы деген жасы үлкен қарияларға берілетін ақша болады. Заттық және ақшалай көмек көрсетеді екен. Коронаның жақсы болуына деген себептерді айттық. Бірақ осының ішінде мысалы осы үкіметтің көмегі болсын, болмаса шаралары болсын, сонымен бірге Жапониядағы адамдардың өздеріне деген жауапкершілігі, өзгеге деген жауапкершілігі ерекше маңызды орын алуы мүмкін. Жарайды, біз бүгінгі тақырыбымызды осымен жабайық. Егер біздің видеоны жақсы көрсеңіздер, лайк басыңыздар, коммент беріңіздер және каналдарымызға тіркеліңіздер. Біз бұдан кейін бұдан да жақсы тақырыпты видео жазатын боламыз. Жарайды, осымен тамам. Қош болыңыздар.